Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar, qadrli do'stlar. Vatan cho'ng oilasining bir muhim a'zo sanalgan tatarlar tarixda uzoq asrlar mobaynida o'zining aql parosati, ma'rifatchilik ideyasi va qaysar xarakteriga tayinib, Shinjang Uyg'ur avtonom rayonimizning siyosiy, iqtisodiy, madaniy ma'rif ishlariga o'chmas tuhfalarni qo'shgan. Biz mushu munosabat bilan Urumchidagi bir qism tatar qarindoshlarni bir yerga jam qilib, ma'rifatchi millat tatarlar degan temada maxsus suhbat uyushtirishni loyiq topdik. Men oldi bilan bugungi suhbatimiz taklif qilingan to'rdagi aziz mehmonlarni tanishtirib o'tay. Urum shaharlik ma'rif idorasining sobiq muavin boshlig'i to'hfikor pedagog Abdurahim Abbas. Shinjang universiteti muhit va boylik fanlari institutining professori doktor Nurbay Absaliq. Shinjang ma'rif nashriyatining kandidat oliy muharriri, yangi ma'rif tarixi tadqiqotchisi Yalqo'roze. Jumbadagi hozirgi tatarlar 19-chi asrning oxiridan e'tiboran ana shu joylardan har xil sabablar bilan ko'chib kelgan tatarlarning avlodi. Hozirgi qadar tatar madaniyat tadqiqot jamiyati jungo tatarlari deb 90 jurnal ishladi. Har qaysi millatlar o'zining shu yangi ma'rif harakatini, bo'lib jadidchilik harakatini boshlash masalasida ilmiyroq tarix yozadiganlar, tarix reallikka hurmat qildiganlar tatar uyg'onishiga bog'lab yozadi. Hamda Abdurahim muallim, tatarlarningki mosha elimizdagi joylash ahvoli, ularning umum nuposi haqida bir qisqa tushuncha berib o'tsangiz. Tatarlar elimizdagi 56 millatning birisi. Tatar degan nom qadimki turk yozuqidagi abidlarda 9 tatar, 30 tatar yoki tatar deb atalgan. Jungodagi millatning biri bo'lgan tatarlar miladi 800-ci yıllarının axırında qabilələr ittifaqını qurğan. Şu çağda Moğullar mı şu ittifaqın bir əzası bulup Qara Tatar deyip atalgan ekan. Çingiz xanın nəvrisi Batu xan qərb yürüş qılğan qoşunda 600 mindək adam bolğan. Bu 600 minin içində Moğuldan aran 30 min qağını asosan tatarlar ham tatarlarning markaziy qabilalari. Mana mushundoq yurish qilib shu joyda billa mong'an tatarlar Batu xonning kaynidan shu Idil Qozon shahri yana Kama daryosi bo'ylariga berib o'rinlashgan. Shunga yevropaliklar g'arib yurish qilgan qo'shinni Mong'ul qo'shin deb aytmay, Mong'ul tatar qo'shini deb atagan ekan. Keyin bu shu tarafdan Shinjangdagi biz tatarlarning ati bobosi bo'lgan kishilar Idil daryosi bo'yidan, Kama daryo bo'ylaridan va Qozon shahridan kelib Shinjangning eli Shochak, Altay yana boshqa joylarga kelib o'rinlashgan. Shunga Jungodagi hozirgi tatarlar 19-chi asrning oxiridan e'tiboran ana shu joylardan har xil sabablar bilan ko'chib kelgan tatarlarning avlodi. Shinjangdagi hozirgi tatarlarning nafosi 4000 ga yaqinroq kishi. Tatarlar Shinjangdan boshqa yana Rossiyaning Tataristonida, boshqa federativ respublikalarda, Qozog'iston, O'zbekiston, Qirg'iziston, Belarusiya, eng yaqin bog'lari Turkiya, Finlandiya, Iroq yetki yerlari bo'lsa Amerika, Kanada, Avstraliya degandek yerlarga tarqalgan. Tatarlar irqi jihatda oqtanlik irqi tabi. Tili turkiy tillar oilasidagi tatar tilidan iborat. Dini jihatda islom diniga e'tiqod qiladi. Turkiy xalqlar ichida eng boldir islom dinini qabul qilgan bir millat. Endi Nurbay muallim, mushu jungo Shinjang tatarlari bayam deyishdik, garchi nopos azosimi bugungi kunda o'zininki mushu shijoatiga tayinib tegishli sohalarda xizmat qilyotdi. Endi hozir matbuot shundaqlar tatar ilmiy jamiyati nomidan qandoq ahamiyatli xizmatlarni ishlayotsizlar. Shinjang Uyg'ur avtonom rayoni tatar madaniyat tadqiqot jamiyati 1986 yili shu Urumchidagi
Абдырахым Абзилла башлыган татар зыялыларынынке энди чоң күч чыгарып, илтимас кылып, эң ахырда курулган. Мунун ичиндеги асаслык иштеген иштердин татарларда Сабан тою деген бир байрам болду. Мушу жамгет курулгандан бери асасын ар жылы дегиде өткөзүп атабыз. Андан кийин бул бир илмий тадқиқат уюшмусу болгондон кийин азыркы кадар 20га жакын китаптын матбуаттан чыккадык. Мында ар кыл ушу уруп адат, маданият, адабият, шиер, тахмак дегенге окшош мушуларды иштедик. Азыркы кадар татар маданият тадқиқат жамияты жунго татарлары деп 90 журнал иштедик. Бунун ичиндеги асасан пакат татарлардын гана эмес, баазы бир француз зыялыларынынке жазган макалалары ушу татарлар хакындаки. Андан кийин ушу уйгур зыялылары ушу татарлардын маарип хакында жазган, изденген макалалар чыгып атты. Буну ошону киргизип иштеп атабыз эмне. Бул бири. Андан кийин биз азыркы кадар болгон аркылы 28 майдан илмий мухакеме жыгын өткөзүптүк. Биздин ушу жамияттынке азыркы ташкили аят деп коебуз эмне. Раис, мон раислар, катыптар булар ушу бизде анаанавий байрамдар болгон убакта, маселен Нооруз ва башка эйтларда ушу кесел болуп калган чоңдорду яки болбосо жашы чоң болуп калган адамдарды таамдык биз деп турабыз. Андан кийин ал жерде биздин татарларыбыз Татарстанга барган убактыда бизге ушу Шинжаңдан жүнгөдүн 100 баланы Казан университетинде тәрбиелеп берсеңлар десек, ой болды бу яхшы экен деп билен бизге кызыгып келип, биздин Татарстан менен болгон азыркы мунасабатыбызды эмтайын койук. Мушу жаатларда татар жамияты мушундай иштерди иштеп атты. Анда Ялкунка, сиз уйгур еңи маарип аракетинин башлынышы мушу татар марипетчилеринки жол башлышы менен зыч мунасабатта экен темада бир канча макалаларды жаздыңыз. Бу жамиятта белгилик таасир козгоду. Демек бүгүнкү мушу сөхбөтүбүздө сиз мушу баяндарыңызды кайтып бир түшүндүрүп өтсөңүз. Ар кайсы миллетлер өзүнүн мушу еңи маарип аракетине, болбосо жадычылык аракетине башташ маселесинде илмийрак тарых жаздыганлар, тарых реалдыкка урмат кылдыганлар татар ойгонушуга баглап жазды. Мушу түркия миллетлеринин аятында бир түшкүлүш дәврлер болду. Баган сыр чекинидиган, марипетке ахмет бермейдиган, соода тижаратка ахмет бермейдиган, өзүнүн миллий арзуу, миллий гаялдарга ахмет бермейдиган ошондой бир пассив жүзүнүн шекилинип өзүн таштап аткан ахвалдар болду. Ошондой түшкүн реалдыкты биринчи болуп ким өзгөрттү, бунунга ким бир тарыхый характерлик жаңылыш алып келе алды дегенде татар марипетчилери ушу жаатта башламчылык роль ойнойт. Татар марипетчилеринин бул жааттыки башламчылык ролун эмнеден келген дегенде улар Европага якын. Булар руслар менен европалар менен болгон төрөлүк алакалар жарыянда бара-бара Европа маданиятына учурушуп, андан өзлөрү да заманавий бир маданиятка ага интилишин шекилдендирди. Демек, улардын үгөндө, улардын үгүнүп өзлөрүнүнке миллий арзуларын, миллий гаялдарын амалга ашырган бир кыл заманавий маданиятына, заманавий идеяны тургузуп чыгышына максат кылды. Шундай кылып тунжы кытым Кырымда татар марипетчилеринин дайылдары барлык келди. 1883 жылы расмий тарҗуман деген бир гезитни чыгарган. 1884 жылы тунжы болуп бир жадычы мектеп ачкан. Бу мектепте 12 нафар баланы окуткан. 12 нафар оглуну окутуп, бу балдардын савадын 2-3 айга барбай чыгарып аткан. Бу şu вакытта усули савтия, яны жадычы окутуш методи деп тарифленип, бу бүткүл Кырым тәвәсте найты зор бир яңылык болган. Кийин Урал Идил бойлордуки татарлар бунундан найты үгенде 1893 жылы келгенде Кырымда тунжы кызлар мектеби барлык келди. Демек татар марипетчилеринин мушундай таасири астында биздин байларыбыз мо кандай кыйсак мушундай мектептерди ачкан болду, кандай кыйсак биздин окуучуларыбыз тез кат окуй алайдыган, сабат чыгара алайдыган алетке жете алайды деп Акуко Мосабаевлар Турпандыки Муитила катарлык мушундай уйгур байлары түркүм түркүм окуучуларын Орынборго анан кийин Багыч сарайга мушалыга эбеткен. Демек
Татар мәрепетчілерінің өздіке пидакарлық құру. Яны өзімізді мағарыпымызды гүллендіріп күшінлейлі әмәз. Қырындаш мүлләтләмі мәрепет мағарып жәйті үкселсін дейдіға мұшында қарызу. Башқылағы тәсір көстіп, ұланың ке әтті өздірінің пидакарлық құлан Шинжандың ебарет әйіні вақыт кен айт арқыда қаған қалақ бір районға келіп, ят болған халықның арасында мәрепетлен шұғылынышыға имкәнет азырылған. Біз азыр найт өрметілен тыл қалдыған мұш татар мәрепетшілдердің кімлі ба дегенде, Абдулла Бобе, Әйдер Сайрани, Мухибулла, Әбібуллен, Гүлендем Абыстай, Мұрат Әпенде, Малик Әвзе, Әбіп Юночи қатарлықла ба. Әтті мұш Әбіп Юночи деген кішілі үш ұлайет үкіметі дәверді ке, Мағарып Назарытның ке назыр болған кішілі. Мұш жәриялла немін көрсіту дегенде татар мағарыпчыларының ке әрқайсы жұтлада ең жәдетчі мектеплерінің барлық келішіде ойынығы нұрылып татар мағарыпчыларының ке тәсірдің айырып қарғыл болмайдыған дәрежеде чәмбәрчасы бағланған деген бір идеяны, яғни бір көзқарашын шекілдендірушімізге түрткі болады. Сабантой мыңлаған жылдар бұрын Болғар ханлық тарапта пайда болған. Чүнки татарларда диқанчылық ана шу тараптан башланған екен. Әмді татарларда азыр қадар йоқыры сәвиялық ілмей инван ағанла, мүші төтмұнға етмейдіған санның іші де 360-тың ашылы кен. Әрләдің Мәмділ әпендіні, аялладың Гүлендем Абыстайны біз мүші мүлі мағарыпымыздығы ұқытқышыларының әқидісінің күчейтіш, бігішті шүруайыны күчейтіш жәйетті ке, ішке нұрлық сыма деп қараймыз. Абдурахим Муаллим, әмді сабан тойы, сабан байрым болса, мұшу татарланың ке, әнәнуі мүлі байрым ке. Әмді мұшу байрамның ке әхвалдың қысқычы бір, ұқчам чөнчі беріп өсіңіз. Сабан той мұңлат жылдар бұрын Болғар ханлық тарапта пайда болған. Сабан деген сөз, ұйғыр тіліндегі сапан деген сөз. Татар халқы диқанчылық қылыштары енді бұрынғы нәтші жылды аладыған осылыны бір жылдылы әліпәткен кеп. Осы қошаллық тәнтәнес үшін сапанға байрам той қып бәген сөз. Заманланың өтіші білен бұл сабан той ұмымлышып бүткіл татарларда бір әмісі өткізілген байрам болған. Сабан тойда вақты әр жылы 6-ші айының 21-ші күндің 25-ші күні кеші өткізілуді. Сабан тойда өздерінің шу әтиязды болғандың ішілген әмгектері, теріқшілікліре, малланы төлі қатарлар қошқанлықларының тәнтәнісі. Шының тәнтәнісі үшін әмісі бір егі жән болып, езі бойынша, район бойынша, азыр қуақта дәулет бойынша жығылышып, өткізілген болып кетіпті. Нәтижеде ұла әр қыл мәдәниет сәнет пағалиетлеріне, Әр қыл тәнтәрбе пағалиетлеріні, әр қыл от бәйге, әр қыл челішіш, әр қыл бір-бірі білен тонышыш, шүнішіш мұштақлан еліп барады. Ақырда өзлері өйлерді пүшіріп кеген әр қыл есіл печені пірендік тортлері, о пәрәмәшлері, яна башқа пақланның көшлері мұштақлан әпкеліп чоң дасқан түзіп, әміз бірлікті Айшу тамақтарын бірлікті еп. Ішеді азатықтың бұрын үрімшіде сабан той батты. Лекін бұншывалы кен көлемді бұмыған 1986 жылы сабан тойыны тұнжы қетім үрімші ұланбайды өткездік. Шының дейін әр жылы 6 айының ақырының алды кейіні де Шинжанның әмиелері кеңейіп азыр сабан той болып атыды. Әмді Нұрбай Муаллим, сіз бір татар зиялесі болысыптыңыз білен, татарланың мағарып жәйтіке мұшта үстін бұлышының сәвәптір әкіде қысқычы бір тоқылып өсіңіз. Әмді татарлар әзәлдің мағарыпа көңіл бөліп беген бұны әміміз біліміз. Әмді бүйеде қошымшылап қойдыған біздікі бір алай ділік, ол татарларда айлы мағарыпа, деп бір мағарыпа. Бұл айлы мағарыпа мектеп көп бамасын тұрып, бұл езіқтінде біліп алыды татардың кішік балдары. Әмді татарларда азыр қадар йоқыры сәвиялық ілмей инван ағанла, мүші төтмұнға етмейдіған санның іші де 360-тың ашылы кен. Бұ демек 10%-ге еті дұғы деген кеп. Мүші сан бойынша 50 жылдан бірі мүші дөлтімізді башқа 56 мүлләттің іші де бірінші орында тұрып кеватуды. Ондан кейін
Татарлар бір милләт белән көрешкен вақтыда, шу милләтке өрмет қылыш сүптідін, шу милләттің тілі білен паранышыды. Бір тіліні артық білді деген кеп, бір әқіл артық болады дейді кен. Татарлар қызлама арпаға ентайын әхмет берді. Бұл келгісі деген ана. Тұғылмаған балының, тұғылған анысының өзі де мәдениет болмысы ол балқандақ мәдениеттік болды дейді кеміз. Шыңа бұл іш, әмді мүші мағарыптың еқір болу шыға ныспетті әмі, ентайын чоң тәсір көрсетті. Елқұнка, мүші ұйғыр еңі мағарып әркетіге актив тәсір көрсеткен татар мәріпәтчілерінің іші де Гүләндәм Абыстайдың ібарет бір мұбарек ісімні өрмет білен тылға алымыз. Әм демек, бүгінгі күнде мүші мәріпәтчі мүллет татарла деген темеда сөзілішуатқа алайды вәзиетті. Гүләндәм Абыстайының ройыны бір әсләп өтішінің қымыты бағу деймі? Азыр біздің ке ұқытқышла қошуында мағарып әқедесіде сұстап кетіш әхвалы көрілі атыды. Мұшында әхвалда біз мағарыпчылырымыздың ұжудыдығы мағарып әқедесіне, ұқытқышланың мағарып қойған беғішташ ройының ке сұстап кетішіне қанда қиғанда күчейт әлейміз дегенде біз мүлі мағарып аятымыздығы үчмес юлтызлы ауа, наайт ярқын мәшелі ауа. Шуланы әсілейміз, шуланың намыны, іш ізлеріне тілгіліп, ұнаны сөздеш арқылық ашу мәқсетлі әкейтіміз. Әм біз намыны өрмет үлін тілгіліпдіған, әм бір қыл ішіміздің сөйінудіған мағарыпшылардың кімлі баға дегенде, әрлердің мәмділі әпендіні, аялладың Гүләндәм Абыстайны біз мүлі мағарыпымыздығы ұқытқышыларының әкетісіні күчейтіш, беғішташ ройыны күчейтіш жәйеттіке, ішке нұрлық сыма деп қараймыз. Әмді Гүләндәм Абыстайның ке іш ізірғы кәсек, Гүләндәм Абыстай 1889 жылы Қазақстанның ке Бақту деген ерді татар айлесі тұғылған. 8 жылда Чөчек күчіп келген. Чөчек күчіп келіп, 21 жылда Чөчекте Мухибулла Әбібулдың деген бір мұалым білен той қылып тұрмыштық болған. Шоның деген ола Чөчекте еңі мағарып білен шоғылынған. Үйде қызларын оқытқан Гүләндәм Абыстай. Мухибулла Әбібулдың Алмыс Бақ деген мектепте ұғылан оқытқан. 1919 жылы тұрпалық мәшшүр содыгер әм мәріпәтпәрвер Мұйтыла жәмәтінің ке қаттысы болған Мәқсұт Мұйты деген кіші, бұл Чөйчектің бір түркі мұалымләні үзінің күй езісі оған астаған езісіға тәкіліп қолады. Дәл 1919 жылы 10 айлада Мұйбұлла Әбібұлдың білен Гүләндәм Абыстай Чөйчектің ата айтан жырақ жолланы бесіп, астанығы келіп, Мәқсұт Мұйтының тәкілі білен Мәқсұт Мұйты әчбәген мектепті мұалымлы қылады. Бұла мұшайды 19 жылдың 22 жылғыча 3-20 жылдек вақыт ұқытқышылы қылады. Мұш жәриянда Гүләндәм Абыстай өлен Мұйбұлла мұалымның ке Турпан халқы, бұлып мұ астаны езісті ойнаған ролі наайт гәуділік оған. Әмі бұ айылының бәқсіздіге Турпандығы чаянчығы ол іштек мұшында қышла анандыген доқтыр еқ оғачқа Мухибулла әпендім тұйықсыз бір кеселі олыпла бір әптін ашылды қазақып кеткен. Дәл мұш уақытта әмді Гүләндәм Абыстай 33 жашлық чуакәнді. 1922-лі Мұйт иланың ке тәкілі білен әмді елдішіңіз қазақып кетті. Біз сізіні бұй әді ұзақ тұтып тұсақ болмайды, сіз Чөйчектіке тұққаларыңыздың қашық беріп, шөйді тұрың, біз сіздің мың мәрте разы едігендікен, бұл Гүләндәм Абыстайымына айт көп мінеттарлық білдіріп, қайтқан, әтті Гүләндәм Абыстайын үрімші кетсе ұзытып шыққан айт тұрпандым, бір топ кішілі. Гүләндәм Абыстай Чөйчекке беріп, Чөйчекте ұқытқыштық лен шоғылланды. 28 жылға бағанда андан ресми өзінің ке үйіне Гүләндәмия мектебі деген намыны беріп, шу нам астыда 70-тек оқуғычыны болып, әміз қыз оқуғычылар шу оқуғычыларын оқытып түкен. 30 жылдағы кегенде Шинжаңның ке вәзиетіде найты зор өзгүрішілер болды. Мұшу жалыныш вәзиетіде Гүләндәм Абыстайдық бұнда тәжірібілік педагогларының ке қымметі найт намайын болып, бұл Гүләндәм Абыстайға мәқсус оқытқыш тәрбиелейдіған вәзіпілі тапшырылды. Шулайет анқылауы дәуірі кегенде Гүләндәм Абыстайны Чөйчек халық найт өрметлеп, Тарбағытай вилайетлік айылла бірлешімісінің рейсі қылды. 1952 жылық кегенде үшкі қарыш әркетті бәзі солчылы қаталықлары үзбіріп, Гүләндәм Абыстайның ке көңілі кетегі дұған ішлә болды. Шуның
şu vaqtki ülkelik hükümetnin rehberlerden biri bolgan Seybide Azizi ata aytim çöçek berip Gülendam Abistay çöçek ziyalilerinin annesi. Mengü hürmetleşke erzido dep tiyas kengeşke azaq bu degen. Şunu dedikken 1955 yılı kegende bu ayal üzünki yeşinan bir yek berip qalganlığı ve başka sebepler tüpeyildin anladikim üzün tuğulğa yerge. Yani Kazakistan'ın aşu Baxto dege yerge küçüp ketidikken 1973 yılı 84 yaşında o alemge sefer kıldıken. Demek 40 yıldan artık mağarpilen şoğullanğan çöçek halkının aldı da hem Turpan'daki muş Astan halkının aldı da bir meribet anısı degen muş bir yüksek şereplik namını peyda kılalıgan bir uluğu var ana. Uygur halkı biz Tatar halkı bilen kan kerindeş. Uygurların ki mağarip kıyınçılıkı biz Tatarların kıyınçılıkı. Babalarının, milletinin, devletinin kelgüsü. Taşlap koyuş kabımayın. Her giz mektepten çekindirdiğin işin okumaylı. Hem Uygurlar ezelden mağarip işlerde muşunda itibar vermediğin kalak millet mi odayın onda emez. Ende Abdurrahim Muallim, siz ömür boyu muşu Uygur mağarip üçün can köydürüp işlep geldiniz. Bulup mu hazır yaşangan çıkınızda yana tınım tapmay, aram ammay, yana mektep içip evlatlarını terbiyeler edip siz. Sizdeki muşkıl mağarifin söğüş roi nedin ki egen? Benim anda onun kılıçki maksadım ne mi? Bana maaşım kamlı kımmaydı. Peki muşu zamanda mı Uygur halkının perzentlerini, kiyinki evlatlarını terbiyeleş, yanına ciddi mühim mesele deyip karadım. Yani biri Uygur halkı biz Tatar halkı bilen kan kerindeş. Uygurların ki mağarip kıyınçılığı biz Tatarların kıyınçılığı. Şuna bunun gibi ben yine ahir hayatımdaki küçük kuvvetimini serip kılıp Uygur halkının mektepin sırtı mağaripini mi tarak kıldırışka bir es koşup koyaydım. Yalkunka biz de dok tarihtin bu yan Uygurlar bilen Tatarlar naite yakın münasebet top geldim. Hem de Uygurlar bilen Tatarlarının uzun dumuyan şekillengen muşu, kıyırındaşlar için milli münasebeti zadı kandak. Muşakta bilet kaldırınızdan bir sözle pesiniz. Uygurlar bundan yüzyılla ilgiri yine mağarıpka intilvatkan, zavutlarını kurup, uyaktan bu yakın mal yötke, soğut ticaret işleri calını vatkan bir vakitte. Demek ulanın yine mağarıpka intilişi uktuşlağa muhtacı oldu. Ulanın ki soğut ticaret işlerinin ki runak tepişi, isavacılığa, buğaltırlığa muhtacı oldu. Hem Uygurlar ezelden mağarip işlerden muşundak itibar vermediğin kalak millet mi degen onda emez. Bunun 500-600 yılda ilgir ötken Ubulgazi Bahadır Khan Türkiye milletlerini nezer tutup Uygurlar arasında okuyan adamlarına ait köp. Bunların içi de depterdarlıkını, divan hesaplarını bulduk adamlarına ait çık. Mavara Hünneri'de, Khurasan'da, hatta Irak'ta meclis ilgilileri ve muşundak hani, depter sahipleri Dolayısıyla Uygurlar deyendigen. Demek Uygurlar'ın ki isavat, pütükçülük, yani meslehetçilik işleri de bir meribetçi millet süptede rol oynayan zamanları boğan. Ama kıyın küllede Uygurlar çükülleşti. Del muşunda kıyın küllede Tatar meribetçileri, Tatarların okumuşluk kişileri Uygurlar'ın ki türlük işlerde naayet yakından yardımda oldu. Yani biz Uygurlar olan Tatarların ki münasebetini tılgı alsak, bu münasebet gevdeli kaldı, neydi görüldü o degen de Gulca, Çöçek, Ürümçü'de görüldü. Hem de çakçak gep kılıçını yakış gördüğün gepten Gulcu halkı Tatarlar konuda çakçaklığa yekildi. Yani Tatarlar hula ütüp çüşküyse, çöz sokup çüşkürdü, cöylüse, balı uktup cöylüydü o deydi. Tatar meripetçilerinin ki, Tatarının okumuşluk kişilerinin ki, yani bunun da 100 yıl ilgirki Uygur cemiyetinin özgürtiş, yani şunun özgürüşüge küş koşuş işleri, bir mezgildekin tükep kalan demez. Üçülayet devirde meşhur ofisörler yetip çıktı. Onun dekin Abnumrayan kurulga vakitte Abnumrayan'ın arkaysı memuri tarmaklarda, medeniyet, mağarip, sehye, urullarda Tatarlardan naayet köplügen memurla ıksas ilgileri barlık geldi. Biz Abdurek Abbas akini esleydiğen bolsak, şu sehye nazaretinden nazir boğan küllerde Uygur tibabet doktorhanalarının ki her kaysi çoğun nai şehirlerde şekillenişliği kadar fırsatlarını yaratıp edildi. Anandakin Abnum rayonumuzdaki medeniyet, cemiyet, cihetteki bazı kalaklıkları tüpeyle körülüdüğün tüberküloz, siblis kokşaşmışındaki keserlerinin ki
tüp yıldızdan tüketilişine hissi koştu. Yeni bir alıkı unutulmaz töhpüsü, aynı vakitki Eydar Sayrani, Gülendem Abustay, Muhibullah Ebubullin degen muşundak Tatar meripetçileri okutuşluk kıygan Turpan Aslan'daki mektepninki bunun 10 yıl ilgirki kuruluş işlerde yani münasebetlik orullağı verip şula üçün pul hal kılıp nait unutulgusuz töhpülerini koştu. Biz hem de meyli bunun 100 yılla ilgirki nait çoğunkur təsir köyüsüş münasebeti olsun. Hazır mı küç koşu vatkallarını yani örmet kılıp ulağa üzümüzdünki minnettarlığını bildirip yaşayımız. Ben özüm Gulcu şehirde doğulup çoğunluğum. Gulcu şehrindeki mağarıp medeniyet işleri de Tatarlarının tesirine ait çoğunluğum. Ben başlangıç mektep, otur mektepini Gulcu şehirde okudum. Bizim en yakışı okutucular Tatarlardı. Şu Tatar okutucuları Gulcu'daki her millet ballarının savadını çıkışka, ulanın medeniyet seviyesinin östürüşkünün ait nurgun küş koşkan. Biz bugün Meripetçi Millet Tatarla degen temadan ait köngüllük paranglaştık. Şinjan'ın yeni mağarıp tarihiğe öşmez töhpü koşkan Tatar meripetçilerge, medeniyet töhpükarlarga, Tatar ziyalilerge çin kalbimizden rahmet etimiz. Şundakla Şinjan'ın siyasi, iktisadi, medeni hayatı da Şinjan'daki yerlik milletler bilen kan kıyırındaş ötken bağırlık Tatar kıyırındaşlarga otuk salam yollayımız. Salamet bulunla. Bugün söhbetimiz muşahede akırlaştı. Keler hep görüşeyle, hayır hoş.